Қайырлы күн, достар! Қалайсыздар? Жалпы коллаген деген не ол? Коллаген деген бұлшықеттің серпімді болуына көмектесетін табиғи ақуыз. Яғни сіздің теріңіздің мықты, серпімді болуы ол 100% коллагеннің ағзада бар болуына байланысты. Сіздің жас болуыңыз, әдемі қартаюға, шаш, тырнақ мықты болуына, терінің салбырап кетпеуіне керемет көмектесетін ақуыз болып табылады. Қазіргі таңда коллагендер өте көп: крем түрінде, тағамдар түрінде, түрлі сабын, сусында, су сабындар түрінде де кездестіруге болады. Бірақ соның ішінде сапалы, халал сертификатталған, ағзаға өте пайдалы, яғни құрамында витамин С бар коллагенді табу ол өте қиын. Біздің компанияның коллагені құрамында витамин С бар. Яғни сіз қанша жерден мықты коллаген ішсеңіз де, құрамында витамин С болмаса, ол ағзаға сіңбейді. Сондықтан да сапалы коллаген ішкіңіз келсе, мына видеоны соңына дейін қараңыз. Біз коллагенді қайдан аламыз? Жалпы коллагенді біз сорпадан, жеміс жидектерден аламыз. Бірақ біз оны күнделікті тамақтың құрамында таппағандықтан, біз дайын күйінде алуға мәжбүрміз. Сол үшін сапалы коллаген ішуіміз қажет. Біздің компанияның коллагені ағзаға өте тез сіңеді. Яғни бұл сіздің шашыңыздың әдемі болуына, тырнақтарыңыздың қатты болуына, бет терілеріңіздің салбырап кетпеуіне, кожаларыңыздың эластичный, қатты болуына, бұлшықеттің серпімді болуына, жатыр бұлшықеттерінің жиыруына көмектесетін таптырмас өнім болып табылады. Дәмі өте керемет, ішсеңіз, бір рахаттанасыздар. Сапалы коллаген алғыңыз келсе, хабарласыңыз.